Шри-Ланка тұрғындары кедейліктен көз ашпай отыр. Тіпті жаңадан сайланған президент Майтхрипала Сирисена жергілікті халыққа осы жоқшылықтан шығу жолын іздеп табуды саясатының басым бағыт етіп алды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Шри-ланкалықтардың 7%-ға жуығы жарлы жақыбай. Нақты санмен келтірсек, 1,5 миллион халық кедейшілік қамытынан шыға алмай, күнін әрең көріп отыр. Мұндай мәліметті дүниежүзілік банк өкілдері арнайы зерттеу жүргізгеннен кейін жария етті. Жақында ғана президент сайлауында 52% жинап, жеңіске жеткен бұрынғы оппозиция серкесі билік тізгінін қолға алды. Жаңа мемлекет басшысы осы елдегі халықтың еңсесін басқан кедейшілікпен күресті саясатының басым бағыты етіп алатын мәлімдеді. Мен парламенттегі барлық саяси күштерге ұлттық бірлік үкіметіне қосылуды сұраймын. Осылайша біз кедейшілікті жеңіп, жақсы басқару жүйесін жасап, экономикалық даму жолына түсе аламыз. Біз бүгінімізді ғана емес, келешек ұрпақ қамын ойлауымыз керек. Осыған дейін ел басқарған Махинда Раджапаксенің тұсында мемлекеттік органдарды жемқорлық дерті әбден шырмап алған. Бұл былықтар туралы әлі күнге дейін тыңғылықты тергеу жүргізілмей келді. Бұрынғы үкіметтің 1,5 миллиард долларға жасаған көптеген инфрақұрылымдық келісім шарттары әлі нақты жүзеге аспаған. Жаңа президент те сарапшылардың сынына іліккен парақорлық мәселесін бүге-шүгесіне дейін тергеп, кінәлілерді ауыр жазалауға уәде берді. Қазір халқымыз қиын кезеңді басынан кешіруде. Баспана құны да, тауарлар да өте қымбат. Экономикалық ауыртпалықтар бастан асады. Оның үстіне ұлттық егемендігімізді қорғай отыра бүкіл халықаралық қауымдастықпен жақсы қарым-қатынас орната білуіміз керек. Шри-Ланка үкіметі өз алдына жеке мемлекет құрмақ болған Тамил Илам азат етуші жолбарыстар атты сепаратистік ұйымның бүлігін басу кезінде адам құқықтарын аяққа таптап, көп қырғынға жол берген. Жергілікті биліктің осы әрекеті батыс елдерінің тарапынан қатаң сынға ұшырап, сыртқы саяси экономикалық қолдаудан қағылды. 37 жылға созылған азаматтық соғыстан 100 мыңға жуық адам опат болып, 200 мыңдай тұрғын босқынға айналған болатын. Арада 5 жыл өтсе де елдегі діни және ұлттық қарым-қатынастар әлі жақсара қойған жоқ. Жадыра Медетбек, Ернат Қашқынов, Әсем Хасенқызы.